Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Маркетинг зерттеу пәні бойынша бүгінгі 5-ші дәрісімізді бастауға рұқсат етіңіздер. 5-ші дәрісіміздің тақырыбы маркетинг зерттеулерді жүргізу үрдісі болып келеді. Ол мынандай жоспарлардан, төмендегі жоспарлардан тұрады. Ол маркетинг зерттеулерді жүргізудің негізгі кезеңдері, екіншісі маркетинг зерттеулердің әдістемесін жоспарлау, маркетинг зерттеулердің мақсатын анықтау, және жұмыс гипотезасын әзірлеу болып есептелінеді. Мысалы, маркетинг зерттеулер 5 кезеңнен тұрады. Проблеманы анықтау, міндеттерді қою, және мақсатты анықтау, зерттеу жұмыстарын, жоспарын жүргізу, концепциясын құру, мәліметтерді жинау, мәліметтерді талдау, және болжау, нәтижелерді ұсыну болып есептелінеді. Мысалы, мақсат Қазақстанда офистік жиһаздың кең таралуына ұсыныстар дайындау. Біздің мақсатта мынандай мәселелерді шешу көзделіп отыр. Нарықтың толай деңгейін анықтау, сұранымға әсер ететін түрлі факторлардың ролін анықтау, бағасы, сапасы, имиджі, дизайны, буып түйуі, модасы және тағы басқа сол сияқты нәрселер кіреді. Нарықты әртүрлі параметрлер мен сегменттерге бөлуге болады, тұтынушылардың мінез құлық типтерін анықтауға болады. Мысалы, кез келген нарықты зерттеу арқылы осындай нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік бар. Қазіргі кезде зерттеу объектісі деп нақты географиялық нарық, кәсіпорынды және ішкі саясатты тауар тағы басқа осылай айтуға мүмкіндік бар қазіргі таңда. Маркетинг зерттеулердің мақсаттарын анықтау және жұмыс гипотезасын әзірлеу жоспарды құруға келесілер жатады. Мысалы, гипотез бұлар тұжырымдау, мәліметтерді көзін анықтап, оларды жинау, өңдеу әдістер арқылы осылай жүргізіледі. Кез келген бөлімдерде, мысалы, осы бөлімдерден құрылады, жүргізіледі. Тауар және тауар ассортименті, тауардың мақсаты, сапаны қамтысыздандыру жүйесі, потенциалды тұтынушылар, өткізу жүйесі, бәсекелестер. Қорыта айта келгенде, мысалы, бәсекелестіктердің бұл жерде аса маңызы зор болып есептелінеді. Мәліметтер көздерін анықтау, мәліметтер жинау әдістерін негіздеу, алғашқы мәліметтерді жинауға бақылау, сұрау, статистикалық мәліметтерді жинау және эксперимент жасау арқылы ақпараттық көздерді, мәліметтерді жинау әдістерін негіздеуге болады қазіргі таңда. Зерттеу құралдары, яғни мәліметтерді жинау құралдары екі топқа бөлінеді: анкеталар, автоматты құрылғылар арқылы жүргізіледі. Мысалы, кез келген құрылғы арқылы осы зерттеу құралдары арқылы жүргізіледі. Таңдамалы жоспарлар, бұл жерде байланыс аудиторияларын анықтау, таңдамалы жоспарлардың сұранымы, таңдама құрамы, кімдер зерттеу арқылы қатысады, таңдама көлемі, зерттеуге қаншама адам қатысу керек деген тағы осы сияқты сұрақтарға жауап беруге мүмкіндік бар қазіргі таңда. Әдетте толық қамтылған таңдама алу үшін кездейсоқ іріктеу әдісі көп алынады. Кездейсоқ іріктеу әдісі жүйелі таңдама арқылы жүргізіледі. Сериялық немесе ұялы таңдама, таңдама ретінде кездейсоқ түрде алынған ұя алынады. Квоталық таңдама, мысалы, яғни нормадан тыс нормаға, жетік нормадан тыс болуы мүмкін. Аналитикалық модельдердің бірнеше түрі бар: вербальды, онда ауыспалы жиынтық және оларды ара қатынас арқылы жүргізуге мүмкіндік бар; графикалық ауыспалы жиынтық, онда олардың ара қатынасы көрсетіледі, иллюстрациялық түрде көрсетіледі; математикалық ауыспалы арасында әдетте байланыс теңдеу түрінде анықталады. Мысалы, кез келген мәліметтерді жинау үшін әртүрлі кезеңнен өтеді. Мысалы, осыған байланысты үш кезеңді ұсынамыз. Бұл кезең екі бағытта жүреді. Бірінші, фирманың ішкі ортасы туралы мәліметтер жинау. Екінші, фирманың сыртқы ортасы туралы мәліметтерді жинау және қамту болып есептелінеді. Мысалы, кез келген мәліметтерді жинау екінші ретте мәтінді жинаудан басталынады. Төрт кезең мәліметтерді талдау, бесінші кезең нәтижелерді ұсыну болып келеді. Осыған байланысты әртүрлі кезеңдерден болады. Бірінші ретте мәтінді жинаудан басталынады. Мәтінді қалай жинайды, қалай оны құрастырады, мәліметтерді қалай талдайды, кез келген нәтижелерді қалай ұсынады. Мәліметтерді жинау үшінші кезең деп айтып жаттық қой. Бұл екі кезеңнің бағыттары фирманың ішкі және ортасы туралы мәліметтер дейді.
кез келген құрылған фирма болсын, компания болсын, ұйым болсын, кәсіпорын болсын, оның ішкі және сыртқы ортасы болады. Ішкі сыртқы ортасы мәліметтерді аса іште болып жатқан мәліметтер сыртқа бармау керек. Іштегі мәліметтер өз ішінде өзара жағы сол қызметкерлер арқылы, сол компанияның беделді қызметкерлері арқылы өзара іште жүргізілетін жұмыстар болып есептелінеді. Сыртқы жұмыстар болып әртүрлі сырттағы болып жатқан, айналадағы болып жатқан, қоршаған ортаға байланысты болып жатқан мәліметтер арқылы жүргізіледі. Мысалы, аналитикалық модельдердің бірнеше түрі бар деп айтты қой. Онда вербальды, онда ауыспалы жиынтық, онда олардың ара қатынасы жазбаша болады, сөздік жөнінде болуы мүмкін. Кез келген жаңағы аналитикалық модельдердің түрі бірнеше жаңағы түрлерден келеді, түрлерге бөлінеді. Графикалық деген ауыспалы жиынтық, оны олардың ара қатынасы көрсетушілік түрде берілген. Математикалық ауыспалы арасында әдетте байланыс теңдеу түрінде анықталынады. Кез келген жағы әдістердің осылай модельдерге бөліну арқылы жүргізіледі. Әдетте толық қамтылған таңдама алу үшін кездейсоқ іріктеу әдісі көп алынады. Кездейсоқ іріктеу әдісі жүйелі түрде таңдама әдісі арқылы, сериялық немесе ұялы таңдама деп айтылады, осы таңдама арқылы жағы қол жетімді болып жүйеге асады. Сонымен қатар қорта келе, кез келген маркетингтік жоспарлар, бұлар аудиторияға байланысты, жоспарлардың сұрамына байланысты, оны қалай жүргізіліп жатыр, ол кімдер жүргізіп жатыр, қандай кезде жүйеге асып жатыр, қалай болып жатыр, сол себепті осылай жүргізуге мүмкіндік бар. Осыған байланысты қорта келе маркетинг зерттеу осылай жүргізілет, әдістерге бөлінет, кезеңдерге бөлінет, осылай қордаланып, осылай жүйеге асу арқылы жүреді. Назарларыңызға үлкен рахмет. Осымен 5-ші дәрісімізді аяқтаймыз. Келесі дәрісте жолыққанша.